11-13 мамыр аралығында қаланың бірқатар аумақтарында көгілдір отын уақытша тоқтатылады. Бұл туралы Шымкент қаласы әкімінің баспасөз қызметі хабарлады. Алматы трассасы айналма автожолында орналасқан жоғары қысымды ду 315 жерасты газ құбырына қосымша ажырату құрылғысын орнату үшін жоспарлы жұмыстар жүргізіледі. Осыған байланысты Бозарық шағын ауданы Өтегенов көшесі, солтүстік шығыс шағын ауданы Юсупов көшесі, Асар, Қайтпас 2 шағын аудандарында табиғи газ өшіріледі.